İslam'ın adını jamılgan sodurlar, onun selefilik toptan çıkan aykında alıp jatır. Onun içinde takbirlik, takfirizm ustangan bağıttağı jatağın da ketken adamlar, bunların bari öz adına ayıp durganda bir ağımın bir siyasi bir ıqbalı var, sereket olup tabılat. İslam bunday sereketten taza. İslam'da bunday sereket kabıldanmaydı. İslam bunday kan töküstü, bunday bölükçülükke alıp baratın sereketti ayıptaydı. Sonduktan Aktobe'deki kaygılı jağdaydı biz dürüst түсүнүбүз керек. Бул со жатагынын жетегинде кетип калган азаматтар саясий бир күчтүн кол чокпору болуп отур. Исламда бийкин адамды өлтүрүү бир адамды өлтүрүү. Баарлык адамзатты өлтүргөн мендегидей. Тагы бир аятта накактан накак адам өлтүргөн адамдын жазасы мәңгілік тозақта жандырады деген аят бар. Мәңгілік қалады дейді. Сондықтан бұл жерде нақты арандатушылық әрекет орын алды. Оны біз әрине айыптаймыз. Алла тағала сол содырлық әрекеттерден зардап шеккен азаматтарымыздың отбасына сабырлық берсін. Содырлық әрекеттің артында диверсиялық бір жоспар бар сияқты, өйткені жаңағы қаруға жүгіну, екі дүкендегі қаруларды енген, одан кейін кезекте әскери бөлімшені басып алып, оның қаруларын алу дегеннің артында үлкен жаңағы не тұр, саяси бір қозғалыс тұр. Диверсиялық жоспарда қозғалыс деп айтсам болады. Бұның бәрі саяси арандатушылық алып баратын сәрекет. Бұны ислам құптамайды. Екіншіден, бұл жерде зардап шеккен адамдардың көбісі мұсылмандар. Мұсылманның мұсылманға қару көтеруінің өзі дұрыс емес. Мұсылман адам түгіл кез келген адамды оның дініне, ұлтына бөлмей нақақтан өлтіруді Алла тағала қаралады. Алла тағаланың несі жазасы мәңгі тозақта күйеді деп ескертті. Сондықтан бұл әрекетті ешқашан ақтап ала алмаймыз. Ендігі кезекте біз жас ұрпақты, өскелең ұрпағымызды осындай жатағымның жетегінде кетіп қалудан сақтандыруымыз керек. Соған әсіресе бұны жатағымның идеясын алдын алу, олардың жұмыстарына кедергі болу сияқты сәрекеттерді мешіттен күтіп жатамыз кей жағдайда. Бұл тек қана мешіттің жауапкершілігіне жүктей салатынымыз емес, бұл жерде қоғам болып, оған атсалысуымыз керек. Әсіресе мына отбасы институты жақсы жұмыс істеу керек. Ата-аналар өзінің балаларының жаңа дінге бет бұрып жатыр ма, ол қандай ағымды үйреніп жатыр. Ол дінді дұрыстану үшін мешіттегі имамнан сабақ алып жатыр ма? Әлде жасырын интернеттен шейх сымақтардан жасырын үйреніп жаңағы арандатушы әрекеттерге кетіп қалды. Осыған көңіл бөлу керек. Біз айтатынымыз, біздің ұсынатынымыз, егер жастарымыз дінге бет бұрып, намазға сәждеге бас қойып, намазға жығылып жатса, осы діни жоралғыларды мешіттің имамынан үйренгені дұрыс. Ресми адамдарды үйренгені дұрыс. Неге? Өйткені интернеттен үйренетін болса, ресми сайттардан бөлек жаңағы жатағымның да сайттарына душар болып қалса, бағыты өзгеріп кетеді. Осындай жаңағы әрекеттерге